Туған жердің гүлденуі әр азаматты бейжай қалдырмау керек. Сонда ғана Шалғайдағы елді мекен тұрғындары шалқып өмір сүреді. Бородулиха ауданының тұрғыны Константин Поп 25 жыл бұрын тарихи отаны Германияға қоныс аударған. Алайда туып өскен өлкесін ұмыта алмай ақыры 8 жылдан соң кері оралды. Кәсіпкер қазір жерлестерімен бірге ауылды көркейтуге атсалысып жүр. Татьяна Микич ауыл болашағына атсалысып жүрген азаматтардың көмегін көргендердің бірі. Зинковка ауылдық поштасында 9 жылдан бері қызмет етіп жүрген ол ғимараттың ескірігінен жұмысынан да айырылып қала жаздаған. Төбесі опырылып, қабырғасы қақырап тұрған нысан апатты деп саналып, бұл бөлімшені жабу туралы шешім қабылданыпты. Абырой болғанда аудандағы кәсіпкерлер өз қаражаттарына поштаны күрделі жөндеуден өткізіп берген. Сөйтіп ауыл халқы қайтадан хат-хабар алса бастапты. Период пандемии, когда вот все закрылось, әсіресе коронавирус өршіп, карантин күшейіп тұрған кезде поштаның қажеттілігі қатты сезілді. Бұл жерде күні-түні жұмыс жүріп жатты. Тіпті демалыс дегенді білмей қалдық. Сондықтан пошта бүкіл ауылдың тыныс-тіршілігі білінетін маңызды орын деп санаймын. Қарапайым жұртқам үшін игілікті іс тындырып жүргендердің бірі Константин Поп. Германияға көшсуде Бородулихадан баз кеш алмаған ол ақыры туған өлкесіне оралып, оны өркендетуге бел шеше кіріскен. Өйткені кіндік қаным тамған нағыз отанымның қадірін Шалғайда жүріп түсіндім, дейді ол. Родина есть родина. Өз отаныңа жетер жер жоқ екен. Тіпті түп тамырым Германиядан тараса да ол жаққа барып едім, өзімді қонақта жүргендей сезіндім. 8 жыл болса да үйренісе алмадым. Сондықтан тек қана туған жеріңде еңбек ету керек деп санаймын. Бұнда бәрі бар. Қазақстанның жерген, тек ерінбей әрекет қыл. Туған жерге ерекше шабытпен келген Константин өскен ауылын өркендетуге дейін қойыпты. Қолына қаражат түсімен алдымен жабық хоккей кортын салып берді. Кезінде ең мықты хоккейшілер мектебімен танымал болған ауыл үшін бұл нағыз керек дүние еді. Енді мінекей жасөспірімдер көп уақытын осы жерде өткізеді. Аптасына 5 рет болады жаттығулар, сенбі жексенбілер, басқа ауылдан балалар келіп ойнаймыз, соревнования болады. Біздің командада бір қыз ойнайды, қалғандары ұлдар. Бұнымен қоса бір топ белсенді кәсіпкер аудандағы амбулаторияны жөндеуге де демеушілік танытқан. Ауылдағы ағайын үшін осындай жағдай жасалса, одан өдіре көшетіндер қатары азаяры анық, дейді мұндағылар. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан, Хабар 24.